Әкім естіпті, қазір келеді екен. Так, кім? Жа, мына жерде, жа, іште болғандар, сіздер мына келіңіздер. Қазір біз мына жерде Арыс қаласының мына мәдениет үйінде тұрмыз. Мына сол жерде бақылаушылар, мына Мақан Ерлан. Кім келсін? Мақан Ерлан. Жоқ, не үшін жүргенімізді Біз сөз жіберіңіздер. Міне. Біз жүрген себебіміз әділдік. Тағы кімдер бар? Жақындап тұрыңыздар. Әділдік талап етеміз. Бізге заң бойынша, заң шеңберінде біздің құқығымыз аяққа тапталды. Ол қалай көрініс тапты? Олар бізді жаңағыдегі сайлау өткеннен кейін сайлаудың қанша дауысы жиналды, қанша кімге берілді, бізге көрсеткен жоқ. Бізді қуып жіберіп, күштеп өздері көшкен сала бастады, бірінің артынан бірі. Бір уақытта құқық қорғау органдарын шақырды. Біз алып кететінін біліп, бермеуге тырыстық, бірақ біз заң шеңберінде, біз ешкімге қол көтеріп, ешкімге не қылған жоқпыз. Одан кейін ол кісілер бізге жала жауып, жаңағыдегі спецназ шақырып, ОМОНды, олар біздің немізді Дауыстарды ұрлап әкетті десе? Ұрлап әкетті, қапқа салып, бізде ешқандай не қылған жоқ. Сол Наблюдатель ретінде айтып. Жа, тәртіп бұзған туралы бейнежазба бар ма сіздерде? Бейнежазба бар ма? он Болды. екінші сайлау учаскесінде. Интернетке сразу лақтыру керек болды. Болды, лақтырамыз ғой, болды, кетіп жатыр ғой, жіберіп жатырмын уже, болды. Ғой, иә, мына обязательно түсір. Мен тәуелсіз бақылаушы болып қатыстым жаңағы неге, ана 12-ші, иә, алтыншы округ, номер 12-ші сайлау учаскесінде. Стадион. Қатыстым. Төрт қатысушы болды, соның үшеуін былай көрсетті, барлығын санап, бәрін. И төртінші адамға келген кезде көрсетпеді, ол протокол да бермеді, ештеңе бермеді, құр қол, голый. Заң бойынша протокол беріп, мөр басылған. Бізге төртінші адам қанша жинады, нақты ештеңе айтылмады, бірақ ең көп сода болды. Ол кім адам, не адам екенін білмеймін, төртінші адам. Санаған жоқ. Иә, ол Саналды ма, саналмады ма ол? Жоқ. Санаған жоқ, санаған жоқ. Қалған үшеуін барлығын Наблюдатель міз ғой сол жерде. Сіздердің санады ма? Санаған жоқ. Бақылаушылар Бірақ біздің көрсетті ме? Пәлен деп санын айтты, болды. Төрт адамның Көрсетпеді ме әрқайсысы жеке жеке? Біреуін көрсеткен жоқ. Нарушение жоқ таза. Болды, болды. Біреуін көрсеткен жоқ вообще. Бірінші бетін көрсетті да, болды, артын вообще көрсеткен жоқ. Болды. Видеофиксация, барлық доказательство бар, біз ары қарап тірлік істей береміз. Болды, рахмет. Жаза, сіздерге жазамыз. Мына, жіберейік сразу.